трасса Алматы Шымкент 110 қосылды. Енді бұл жерде уақытпен есептенеді. Мен 110 мен жүрсем ұйқым келіп кетеді. Сол себепті Алматы Қайнар 237 км аралығы. 110 минуттан ерте баратын болсаңыз, сізге 592 бап бойынша әкімшілік құқық кодекс бойынша. Сонымен әкімшілік хаттама келеді. Қайнар Ақтоған 112 км 62 минутта. Ақтоған Луговой дейді 31 км арасы. 18 минуттан ерте жүрсеңіз, сіз Ақтоғаннан Луговойға сізге әкімшілік хаттама келеді. Луговой Ақшолақ дейді 74 км. 42 минуттан тез келетін болсаңыз 74 км. Сол кезде штраф келеді. Ақшолақ Тараз 24 км 14 минутта. Тараздың ішінде, Тараздың сыртына шыққанға дейін 33 минутта. Достар, көп водительдер түсінбей қалмасын деп түсіндіре кетейін. Мысалы, мен Алматыдан шықсам, Шымкентке дейінгі уақытты есептейме дейді. Олай емес, жоқ. Әр километр, мысалы, әр жаңағы камера тұр, бір камерадан екінші камераға дейінгі дистанцияны есептейді. Мен Алматыға келіп, Алматыдан Қордайға кіріп кетуім де мүмкін. Қордайдан шықтым, значит, бір камерадан түстім, Қайнардың камерасы. Сол Қайнар мен Ақтоған ортасындағы екеуінің скоростын есептейді. Точно так же. Келдім, Таразға келдім, ұйықтадым, 3-4 күн Таразда болдым. Тараздан Шымкентке шығу керек болды. Тараздан мен тұрамда Күйікке дейін, Бурныйға дейін, Бурныйдан Шақпақ Бабаға дейін қанша километр аралығында сонымен есептенеді, солай шығарады. Қызылордадан Алматыға дейінгі маршрут мен сіздерге минут-минутмен. Енді бізге бұл келіп жатқан өзіміздің әріптестерімізден келіп жатқан СМС. Так что 110 км в час қосылды. Достарыңызға жіберіңіздер. Қатты көп жүрмей-ақ қойсын. Лайфхак, егер де қатты ұйқысы келіп кететін болса, камера жоқ жерлерде жүріп аласыздар да. Осылай біз сияқты бала шағаны алып отырып ойнап отырасыз, я Патри. Сол сияқты отырасыз, басқа темекі шегетіндер темекі шегеді, насыбай айтады, әңгіме айтасыздар, өйстіп природаға қарап, семьяға көңіл бөліп, осылай отырасыздар. Басқа амал жоқ. Романтика дейді мұны, романтика. Досыңызға жіберіп қойыңыз, трассада жүрген, машина айдап, көлік басқарып жүрген. И міндетті түрде лайк басып, пікір жазып кетіңіз. Бұл 110 мен сәл қиындау сияқты. Неге Алматыдан бері келіп жатқан жоқ дейді? Себебі Қайнарға дейін арасы 237 км. 237 км болғаннан кейін, әрине ол 2 сағаттық жол. Көбісі Қордайдан түсіп қалады, не болмаса басқа жақтардан бұрылып кетеді, не болмаса сол Қордай жақтан бастап шығады, былай қарай сторону Тараза. Одан кейін Тараз Шымкент арасы ғана келіп жатады. Неге десең, бұл жерде Тараз, Ақшолақ, Луговой, Ақтоған, сол Қайнардан бастап біраз нелер бар, Шақпақ Баба жаққа дейін, Машатқа дейін. Так что Шақпақ Бабаға жаққа дейін есептелінетін промежуток. Енді общий осы сұрақты Қызылордаға дейін қанша уақытта бару керек екенін сіздерге осы видео рэкке шығатын болса есептеп шығаратын боламын. Сау саламат болыңыздар, лайк басып кетіңіздер.